Көбінесе мысалы адам бір адамдардың арасында отырған кезде мүмкін Алланы еске алу деген жеңіл болар да. Жеңіл болып жаңағыдай бір-біріне көмектесер дегендей нәрселер болады. Енді мысалы осы мешіттен бәріміз отырдық та, сол жерде біреу тасбих тартып жатыр, мына жерде біреу Құран оқып жатыр, ана жерде біреу альхамдулилля айтып жатыр. Яғни бір-бірімізге бір көмектесіп сондай не бар. Бірақ жалғыз кезіңде, жалғыз отырған кезіңде, таза өзің қалған кезде Алланы сөйтіп еске алып, бұл нәрсе мұсылманға өте керек нәрсе. Өйткені бұл сіздің рас бейнеңізде Алланы сүйетіндігіңізде, Алланы еске алуыңыздың. Соқтан міне қараңыз, «Васкур роббака фи нафсика», ей пайғамбар, Раббыңды еске алған кезде ішіңнен еске ал дейді. Іштен еске алу деген нәрсе әдеті. Тадурруған, жалынған түрде еске ал дейді. Қашан адам жалынған түрде еске алады әрдайым Алла Тағаланы? Егер біз күнәмізді ойлап жүрген болсақ, біз күнәмізді дұрыс ойламағаннан кейін, уайымдамағаннан кейін, біз сол себепті жалынып еске аламай жүрміз Алла Тағаланы. Өйткені бағана айтып жатырмық қой, сенің жүйкең немесе сөккің келген кезде, жазғырғың келсе, сен өзіңді сүйт. Сен мысалы күнә істеп қойдың дегендей, бір күнәні істеп қойдық бағана дейік мысалы. Егер сол күнәні балаң істесе не істер едің? Сабайтын едің мүмкін, әйелің істесе, оны да оңдырмайтын едің мүмкін дегендей нәрселер. Әртүрлі нәрсе болады. Немесе бір бауырың істеп қойса, өсі бір қалай істеген дегендей нәрсе. Айды өзің істеп қойсаң, сен өзіңді сөгесің ба? Неге сөкпейсің сен өзіңді? Неге сен сөгілмейсің? Неге сен өзіңді жазғырмайсың ол үшін? Ал сен өзіңді күнәдан кейін сөкпесең, жазғырмасаң, сен біз жалынып дұға жасай аламыз емес? Біз жалынып дұға жасай алмаймыз. Ол болмайды, ол анаусыз келмейді ол. Қашан жалынып адам дұға жасайды? Күнәңді уайымдасаң ғана. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзіне айтады Алла Тағала: «Фағлам аннаху ла илаха иллаллах». Біл, ей пайғамбар, Алладан басқа тәңір жоқ. «Вастағфир ли замбика». Және күнәң үшін кешірім сұра. Және мүмин ерлер мен мүмин әйелдердің күнәлары үшін кешірім сұра дейді. Соқтан мынау кішірейу деген нәрсе, құрметті жамағат. Осы нәрсе керек. Күнә деген нәрсені қашан уайымдай бастаймыз. Бізде күнә кәдімгі нәрсе болып қалған негізі. Біз көп уайымдамаймыз. Мына жерде мысалы, мына жерде ғайбат айтып тұрсам, мен мына жақта барып мына кісіге ұрысып жатсам, не нәрсе ол? Не өмір ол? Қандай жан дүние деп атаймыз оны? Мысалы, мына кісімен мысалы ғайбат айтып жатқан кезде қосылдым. Одан кейін мына кісіге келіп, бұл кісінің қатесін жөндеп жатырмын. Сосын ана кісіні көремін, қалғалай деймін мысалы. Сонда не бұл? Жан дүниеде не болып жатыр? Бұндай жан дүние Аллаға жалынып дұға жасай ала ма? Жалынып дұға жасай алмайды ол. Егер ол жалынып дұға жасай алмаса, екіншісін қараңыз. Уахифатан, және қорқып дейді. Қайтып қорқып дұға жасаймыз онда? Жалынып және қорқып дұға жаса дейді. Қараңыз. Пайғамбардың өзіне пайғамбар болдым деп алданып қалма. Қараңыз қандай нәрсе кетіп жатыр да. Алланың елшісімін деп алданып қалма. Әрбір пайғамбарды сұраймыз біздерден, қауымына қаншалықты жеткізді, қаншалықты тәрбиеледі. Егер пайғамбардың өзіне өз ішіңнен Аллаға жалынып және қорқып, хифатан, өзіңіз ойлаңыз, қауіптеніп, қорқып, осылай сен Алланы еске ал дейді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы дұға, осы аятқа жауап беріп, таң намазынан кейін және ақшам намазының алдында таңғы және кешкі зікірлер деген сүннетін қойып кетті. Ешқашан өмірінде тоқтаған емес ол, өзіңіз ойлаңыз. Бәленбай жыл, қанша жыл өмір сүрді? Сол жыл бойы, сол 60 жасқа келгенше таң намазынан кейін таңғы зікірлер күнде айтылады, ақшам намазының алдында кешкі зікірлер күнде айтылады. Сол кезде осындай дұғалар кетеді, жалынып ішінде. Мысалы, Аллахумма инни ас'алука ал-афва вал-афията фид-дуния вал-ахира. Аллахым, мен сенен кешірімділікпен қарауыңды, амандығыңды сұраймын, дүниеде де, ақыретте де. Аллахым, мені алдымнан да, артымнан да қорғашы. Қараңыз. Ла такилни иля нафси тарфата айн. Аллах Тағала мені өзіме қас қағым сәтке де тапсырмашы. Дұғалар, қандай дұғалар айтылады да, мысалы. Қорқып, бисмиллахи-лази ла ядурру ма'a исмихи шай'ун фил-арди ва ла фис-самаа ва хуа-ас-сами'ул алим. Алланың есімімен көктерде де, жерде де еш нәрсе зиян тигізе алмайды. Алла естуші, мысалы.
Соны үш рет айтады. Хасби Аллаху ла иляха иллаху алейхи таваккалту ва хуа роббул аршил азим. Алла маған жеткілікті, одан басқа тәңір жоқ, оған тәуекел еттім, ұлы аршының Раббысы. 7 рет айтады, мысалы айтайық. Сосын субханаллахи ва бихамдихи 2 рет, 100 рет. Міне, күнәдан күнә қалмас үшін. Сосын астағфирулла ва тубу илейхиге 100 рет кіреді. Аллахым кешірім сұраймын, тәубаға келдім, 100 рет айтады. Міне, пайғамбар күнәсіз адам істейді осыны. Міне, қорқуға, осының бәрі жаңа қорыққандығы, осының барлығы жаңағы мынау жалынып атқандығы. Міне, әрбір кеште таңертең ерінбейміз, анандай кеште айтады. Амсайна ва амсал мулку лиллахи роббил аламин. Осы кеште, мүлікте, бізде әлемдердің Раббысы Аллаға тәнбіз. Аллах Тағалам, осы кештің мен сенен жақсылығын сұраймын. Хойраха ва фатхаха. Маған осы кештің жеңісін бере көрші. Мен жеңейші өзімді де, нәпсімді де осы кеште ғана. Ва насраха. Жәрдемін сұраймын осы түннің мен сенен. Ва нураха. Нұрын сұраймын. Ва баракатаха. Ва худаха. Міне, берекесін, нұрын, тура жолын сұраймын. Ва аузубика мин шарри ма фи хазихи лейла. Осы түннің ішіндегі жамандықтан саған сыйынамын, және осы түннен кейінгі жамандықтан сыйынамын. Осыны ерінбей. Өзі көп болса, бір 25 минуттық па, 20 минуттық, жарты сағаттық жаңағы мысалы дұғалар. Соны айтып отырады осыны. Көрдіңіз бе? Таңертең таң намазынан кейін соны айтады. Кешке жаңағы ақшам намазынан кейін соны айтып отырады. Міне, жалынып жатыр. Жүрек жалынып жатыр. Күніге жалынып жатыр да. Кешеге жалынғаны ол кешеге күндік. Бүгін қайтадан жалынады. Ертең қайтадан жалынады. Ол пайғамбар жалынып жатыр. Не пайғамбарымыз жалынуда қандай жол көрсетіп кеткен да бізге? Мұқтаждық деген нәрсені қалай көрсеткен? Күніге зікір жасауда, таңертең және кешке. Намаздардан бөлек нәрселер бұның өзі. Мысалы Тағала айтты да, хузил афуа. Кеше сен көрдің. Кешегі аяттарда айтылды. Мүсінге табынып атқан адам, ол мүсінге барып мынаған болмайды десең, ол бәрібір түсінбейді. Енді бұндай түсінбейтін соқырнандағы адам әбден нұрға қарай шыққанға дейін, ол надандық болғаннан кейін бойда, білімсіздік болғаннан кейін одан неше түрлі сөздер кетіп қалады сізге. Одан неше түрлі әрекет те кетіп қалуы мүмкін сізге. Бүгінде де адамдар, мысалы біреуде жаңағыдай көп нелер болуы мүмкін, бір дүние тану ғылымдарын мықты меңгерген болуы мүмкін ол. Ол да костюм шалбарда жүруі мүмкін, тағы да басқа нәрсе. Бірақ ол ақиқатты тани бермегеннен кейін сізге тілмен, ісімен зиян жасап жүруі мүмкін да. Сол тілмен, іспен зиян жасалып отқан кезде, оның мінезінен сізге жамандық келіп отыр, сөзінен. Сонда қараңыз, ол хузил ғафуа дейді, ғафу ете сал дейді оны. Оңай бола сал дейді. Яғни ғұламалардың түсіндіруінше, жаңағы хақыңа тиісіп отыр ғой сенің. Хақыңнан түсе сал, бере сал дейді. Ондай нәрсені, қараңыз қандай нәрсені үйретіп отыр. Хақыңнан түсе сал деген нәрсені өзіңіз ойлаңыз. Сол пайғамбарымыз салсам, Қағбаның қасында сәждеде жаңағы намазда сәждеде жатыр. Абу Жахал келіп үстіне түйенің шек қарындары сойылған түйенің шек қарының үстіне келіп бүйтіп төгіп, мысалы, үстіне тастатып отыр. Пайғамбарымыз жатыр. Наданмен надан болмайды. Ол нұр келген адам жерде жатқан қазір. Амыналар, түк білмейтіндер, олар кеп жаңағы жуындың үстіне салып жатыр, мысалы, шек қарынды. Сонда сынақты қараңыз, Алла Тағала қалай тәрбиелеп жатыр. Сізді өзіне бойұсынуды да, өзіне жаңағы қалай бойұсыну керектігін бәрін Алла Тағала өзі үйретеді. Сіз тек тыңдау керексіз соны. Сіздің намыс жаңағы кейбір намысыңыз, эмоцияңыз бар ғой. Бұрынғы намаз оқымағанға дейінгі жинаған анау-мынау эмоцияларың, ол да таста деп жатыр былай қарай. Олар керегі жоқ дейді, кедергі жасайды. Алып таста, мен саған жаңа нәрселерді құям деп жатыр. Соған дейінгі болған жақсы нәрселердің бәрін қалдырамыз бойында, теспейміз оны, дамытамыз ары қарай. Бірақ анау нәрселерді алып таста, жаңа нәрселерді құямыз дейді бойыңа. Не бірінші қараңыз, кешірімділікті ұстан дейді. Екінші жағынан біздер өзімізге де жеңілдік болуына, Аллахтың жеңілдігі бізге келуіне себеп жасаған боламыз. Сондықтан бұдан қалып қоймайық. Неге бұл қалай десе, Аллах Субхана тағала айтады аятта: "Инна сa'яkum лашатта, фа амма ман а'та ваттақа ва саддақа бил хусна, фасануяссируху лил юсра, ва амма ман бахила вастагна ва каззаба бил хусна